сондықтан қанша салса да ол жағы артық болмайды. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік бұл мемлекет пен жеке бизнес арасында қоғамдық маңызы бар жобаларды тиімді жолмен жүзеге асыру. Әлеуметтік нысандарды жеке кәсіпкерлердің басқаруына беру мақсатында облыс әкімдігі тарапынан былтыр 5 жобаның құжаттары рәсімделіп, биыл сәуірде конкурста өткен еді. Нәтижесінде 5 жеке әріптес белгілі болды. Шымкент қаласындағы нөмірі 1-ші Қайтпас мөлтек ауданындағы емхананың құрылысы бойынша Тұрахмет компаниясы жеңімпаз болып анықталған. Шымкент қаласындағы қалалық әкімшілік іскерлік орталығында жаңа тұрғын үй алқабындағы 320 орындық балабақша бойынша Атамекен корпорациясы. Айта кететін жайт, мемлекеттік жекеменшік әріптестік туралы заң 2015 жылы қабылданып, ережесі де бекітілген. Осыған байланысты 4 кодекске өзгертулер де енгізілген болатын. Мысалы, бюджет кодексіне сәйкес жеңімпаз кәсіпкерлермен келісім шартқа тұру үшін және олардың шығындарын өтеу мақсатында облыс әкімдігі мемлекеттік міндеттеме қабылдауы тиіс. Осы жоба мәжілісте жан-жақты талқыланды. Балабақшамыз қайтпас соғыватсыздар. Ертең сол невостребованный болып или жұмысын істей алмай қалса, даже жәнде балабақша ертең жұмысын істемей, адам келмей қалса, соған да өкімет ақша төлей бере ме? Қалай болады сол? Ақша төлейді. Үлкен көп жылға созылған проект қой. Ол қалай оны жүргізіп жатқан кезде ертең жәндегі мектеп, садиктер көп қой, қазір істей алмай жатқан. Сондай мәселеге түскен кезде өкімет не істейді? Соған жауап берсеңіз. Елді мекенде балабақшаны ашу үшін оның соңғы 3-4 жылдық келешекте болатын адамның өсім туына сараптама жүргізеді. Әз жайден жай емес. Екіншіден ол егер адам 5-6 жылдан кейін тоқтап қалады деген сөз, ол кезде кәсіпкерге мен тоқтатамын деген сөз болатын болса, заң бойынша мемлекеттік жекеменшік әріптестік заңы бойынша бір жақты ешкім тоқтата алмайды. Тек қана екі жақтың қорытындысымен ғана тоқтатуға мүмкіндігі бар. Тұрақты комиссиялардың мәжілісіне қатысқан облыс әкімінің бірінші орынбасарының айтуынша, мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде кәсіпкерлер тек балабақша, емхана емес, колледж ғимараттары және каналдардың құрылысын жүргізуге де ниет білдіре алады. Мемлекеттік жекешілік заңнамамызға өзгерістер енгізілді. Сол өзгеріске сәйкес қазір үлкен мүмкіншілік беріп отыр. Ол бір жағынан біздің бюджетке жақсы, өйткені үлкен қаржы шықпайды бюджеттен. Екінші жағынан бизнеске де жақсы, өйткені ол сол жобаны алып, ары қарай өзін бизнес ретінде жүргізіп, сосын бізде міндетті түрде бюджеттен өз қаржысын қайтарып алады. Депутаттардың қарауына жергілікті мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобаларының тізімі ұсынылды. Жоғарыда аталған 5 жобадан бөлек 7 жоба Сайрам ауданында 3 балабақшасының құрылысы, Сарыағаш ауданында және Арыс, Кентау мен Түркістан қалаларында 1 балабақшадан салынады деп жоспарлануда. Яғни мемлекеттік жекеменшік әріптестік ісі жүйеге қойылса, елді мекендерде халықтың игілігіне көптеген нысан бой көтереді. Бұл оңтүстік қазақстандықтардың әл-ауқатын жақсартуға жасалған игі жоба. Шынар Оразова, Бауыржан Жүсіпов, Дилшат Адашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.